Сәлеметсіздер ме? Сіздермен бүгін осындай пигуди жасайтын боламыз. Ең алдымен ыдысымызға жылы су, тұз, қант және де ашытқымызды салып, жақсылап араластырып, кішкене көтерілуге қоятын боламыз. Ашытқы көтерілгеннен кейін ұнымыздың үстіне осылай құйып, міндетті түрде жұмсақ қамыр илейтін боламыз. Қамыр жұмсақ болу керек, бірақ қолға жабыспайтындай. Қамыр қатты болып қалса, біздің пигудилар жақсы көтерілмей қалуы мүмкін. Қамыр қатты болып қалуы мүмкін. Сол себептен жұмсақ қамыр илеңіздер. Осылай зуалаға қабылып алып, қолымызды кішкене майлап ыдысымызға салып, үстін жауып, 20 минут жарты сағатқа көтерілуге қоямыз. Ол арада салмасын дайындап аламыз. Мен салмасына капустаны турап, фаршпен қуырып алдым. Осылай тұз, қарабұш салып, салмасын дайындап қойдым. Қамыр ашқаннан кейін осылай бір келкі зуалылар жасап аламыз. Мінекей осылай қолымыздың көмегімен зуалылар жасап алып, үстін жауып, 10-15 минут тындырамыз. Осылай мінекей тынған қамыр жақсы жайылады. Сосын міндетті түрде қолмен жайыңыздар. Оқтаумен жаятын болсақ, қамыр жақсы көтерілмей қалады. Мінекей осылай жайып аламыз. Және де ішіне салмасын салып, түйіп алатын боламыз. Мен сіздерге мұнда жақыннан көрсетіп өттім қалай түйетінімді. Сіздер де солай түйіңіздер. Сол кезде пигудилар өте әдемі және де ортасы ашылып кетпейтіндей болады. Мінекей осылай түйіп аламыз. Өте әдемі болып шығады. Осылай барлығын түйіп алғасын көтерілуге 20 минутқа қойып қоямыз. Суымызды қайнатып алып, пигудиларымызды қойып, 35-40 минут пісіріп аламыз. Міне дайын пигудилар. Мен салмасына ішіне майонез жағып, салатымызды салып, укроппен столға қойдым.